Киев билігі Донецк қаласындағы шахтыда қаза тапқан кеншілердің отбасына 8,12 мың доллардан бөліп отыр. Сонымен қатар апат кезінде жараланғандарға осы соманың жартысына тең өтемақы төленеді. Естеріңізде болса, күні бұрын Донецк қаласындағы академик Скачинский атындағы шахтыда газ жарылып, 7 жұмысшы опат болған. Оқиға кезінде жер астында болған 78 кеншінің 9-ы түрлі дене жарақатымен ауруханаға жеткізілді. Алдын ала болжам бойынша апатқа қауіпсіздік ережелерінің сақталмауы себеп. Дегенмен жарылыстың нақты себебі ресми түрде тек бүгін жариялануы тиіс. Апатқа қатысты қылмыстық іс қозғалып, шахтадағы кен өндіру жұмыстары уақытша тоқтатылған. 12-сі және 13-сі сәуір Донецк облысында қаралы күн деп жарияланды.